Бүгінде Шымкент қаласында 40-қа жуық сауда орындары бар. Халық сұранысына ие азық-түлік бағалары тұрақты ма? Әдетте мереке қарсаңында сауда орындарында тауар бағасы күрт қымбаттап, халықтың қалтасын қағып жатады. Сауда нүктелеріндегі халық тұтынатын тауарлардың бағасын біліп қайтқан тілшіміз тарқатады. Мереке қарсаңында сауданың қызатынын ескерсек, тапқан табысының жартысынан көбі азық-түлікке жұмсайтындар аз емес. Қазақстандық сарапшылардың есептеуінше, азық-түлікке жалақының 60%-ден астамы жұмсалады екен. Қазіргі таңда мегаполисте 40-қа жуық сауда орындары бар. Ол жерде сатылып жатқан тауарлардың әдетте мереке қарсаңында құны қырасатын азық-түлік бағасы қазіргі таңда тұрақталып тұр. Айта кетейік, жергілікті базарлардағы тауар бағасы көтерме сауда бағасына тікелей байланысты. Мәселен, картоп бағасы өткен жылмен салыстырғанда 20 теңгеге арзан дейді. Қазір картошканың бағасы 100 теңге болып тұр. Енді мына мерекеге қарсы қымбаттау, қымбаттамауы ол бізге байланысты емес, автобектерге байланысты. Оптыма келетіндер де. Солар қымбаттатса, біз қымбат сатамыз. Былтырдан арзан болып тұр ғой. Былтыр бұл уақытта 130 сомдай болған. 150-ге дейін көтеріп кеткен жаңалығы дейді. Биыл 100-ден. Сатушылар да бәрі инабатты, бұның бағасы бізге кеуіміз ұнайды. Өйткені тауарлардың бәрі видімісі жақсы да, көрінісі де. Анау мынау жаңағы остатқы шірігі жоқ, басқа жоқ. Өзім осы базар ұнайды, әрқашан да осы ризамын осыларға. Ертең мына жаңа жыл келе жатыр, енді бағасы өсірпейтін шығар деп ойлаймын әлі. Сол бағын ұстап тұра берсе, жылдан жылға халықтың жағдайы да жақсы, түсінігі де мол. Қазір мен осы сатушыларға ырзамын негізінде. Ет болсын, басқа болсын, бәрі жақсы болады. Выборный сондай, таза әрі аккуратный сондай. Күнделікті қолданатын өнімдердің бірі ол ет өнімдері. Түркістан облысының мал шаруашылық қожалықтарынан алып келетін өнімнің қазіргі таңда бағасы сақталып келеді. Мәселен, ірі қара мал, яғни сиыр еті 1600-1900 теңгені құраса, жылқы еті 1350 мен 1500 теңгені құрайды. Ал қой еті 1600 мен 2200-дің аралығында. Айта кетейік, көкөністер мен жеміс-жидектер бағасы да бір қалыпты. Баға тұрақтылығын қадағалап отырған сауда орнының әкімшілігі азық-түлік бағамы жаңа жылға қарсы қымбаттап кетуі мүмкін екенін айтты. Нұрлан Пайызов, Руслан Насиров, Нар Ньюс.